Тамаша, жарайсың, отыра бер. Бесеуіміз ойнап қосылатын үлгере, бес нәрсеге ғашық бол, бес нәрсеге ғашық бол. Даналардың маңында жүріп тамақ үйреткен. Басқа балалар секілді ойыннан емес, кітаптан және Абай Құнанбаевтан сұрақ. Абайдың әжесі кім? Стоп, Абылай, жауап берсінші. Зере, тамаша, отыра ғой. Абай алғашқы өлеңін неше жасында? 15. Жоқ, Айбар, айтшы. 10 жасында. 10 жасында, яғни ол 1955 жыл, иә, 45-те туылса, 55 жыл. Абай Құнанбаевтың неше қара сөзі бар? Так, 45, молодец. Аха. Неше поэмасы бар? Поэмасы нешеу? Үшеу. Үшеу, тамаша. Абайдың анасының аты? Дана, Дана жауап, бірінші қол көтерді. Ұлжан, тамаша. Әйгерімнің шын аты кім? Әйгерім. Хадиша, бірінші сұрақ, жауап. Шын аты кім? Жоқ, Әйгерімнің шын аты кім болған? Айкөркем ба? Жоқ, жоқ, жоқ. Ұлпан. Жоқ. Әйгерімнің шын аты Шүкман болған. Абай Құнанбаев бірінші әйеліне неше жасында үйленді? 15. Ойбай, бәрі жаттап алыпты, ұмытпа. Екінші рет неше жасында үйленді? Арсен. Солай айтты ма, не? Хадиша? 30 жасында үйленді. Аха. Тәртіпке келіп, бірінші, негізі бір, ол уже кәдімгідей тәжірибеде болған нәрсе. Күнімнің саласы. Дауыс шығарамыз. Іштегі ғашықтық жарасы бітпейді.